Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы ағаш отырғызамыз. Бүгінгі сабақта мұғалімнің қолдауымен үлгі бойынша жай сөйлемдегі сөз тіркестерінің байланысын түсінесің және сақтауды үйренесің. Ендеше тақырыбымыздың жаңа сөздерімен танысайық. Күрек, қазады, ұстайды, су құю. Жаңа сөздерді қайталаймыз. Күрек, қазады, ұстайды, су құю. Оқушылар, тақырыпты тереңірек түсіну үшін бірнеше жаттығу жұмыстарын орындайық. Мәтінді оқы. Мәтіннен сөз тіркестерін анықта. Біздің отбасымыз үлкен. Біз ағаш отырғызамыз. Атамыз бен әкемізге көмектесеміз. Атам мен әкем күрекпен қазады. Інім мен қарындасым ағашты ұстап тұрады. Мен ағашқа су құямын. Оқушылар, сөз тіркесі дегеніміз не еді? Есімізде ме? Сөз тіркесі кемінде екі толық мағыналы сөзден тұру керек. Бұл мәтіннен сөз тіркестерін анықтаймыз. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Біздің отбасымыз. Отбасымыз үлкен. Ағаш отырғызамыз. Біз отырғызамыз. Күрекпен қазады. Атам қазады. Ағашты ұстап тұрады. Інім ұстап тұрады. Су құямын. Мен құямын. Ағашқа құямын. Оқушылар, тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп сенемін. Енді келесі тапсырмаға келейік. Сен не істейсің? Ол не істейді? Сұрақтарға жауап бер. Жалғауды дұрыс жалға. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Мен ағашқа, гүлге су құямын. Ол ағаш, гүл отырғызады. Жақсы оқушылар, тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Сөздерді мағынасына қарай сәйкестендіріп, сөйлем құра.
Жауаптарың дайын болса, тексерей. Менің отбасым үлкен. Мен ағаш отырғызамын. Інім ағашты ұстап тұрады. Әкем күрекпен қазады. Оқушылар, бұл тапсырманы да дұрыс орындадыңдар деп сенемін. Енді келесі тапсырманы орындайық. Сурет бойынша шағын мәтін құра. Сөз тіркестерін қолдан. Сөз тіркестері. Ағаш отырғызады. Гүл отырғызады. Көмектесемін. Әдемі. Су құямын. Күрекпен қазады. Тапсырманы орындап болсақ, жауабын бірге тексерейік. Біз отбасымызбен аулаға ағаш, гүл отырғызамыз. Әкем күрекпен қазады. Мен ағаш отырғызамын. Анам гүл отырғызады. Қарындасым анама көмектеседі. Ол гүлге су құяды. Біздің ауламыз әдемі. Жақсы оқушылар, енді келесі тапсырмаға көшейік. Ағаштың, гүлдердің түсін анықта. Сілтеу есімдіктерін қолдан. Оқушылар, алдыңғы сабақта біз сілтеу есімдігімен танысқанбыз. Еске түсірейік. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Бұл жасыл ағаш. Мынау қызыл гүл. Бұл сары гүл. Анау ақ гүл. Осы күлгін гүл. Бұл қызғылт гүл. Анау көк гүл. Оқушылар, біз бұл, мынау, бұл, анау, осы, бұл, анау деген сілтеу есімдіктерін қолдандық. Тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп сенемін. Осымен сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта мұғалімнің қолдауымен үлгі бойынша жай сөйлемдегі сөз тіркестерінің байланысын түсіндің және сақтауды үйрендің. Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді қайталаңдар, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңдар!